И бәріне ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Еврокз, және бүгінгі видеода, достар, біз «Ағашты шап» деген ойынды ойнайтын боламыз, достар. Короче, мына жерде бізге былай өзіміздің уровеньдерімізді качать етіп, солай, достар, ағаштарды шаба беру керек ары қарай. Әзірше қараңдар, бізде қазіргі кезде қару ол әшейін жай ғана таяқ, достар. Мына жерде бізде тек қана таяқ 100% күш береді екен бұл, достар. Магазиннен қай жерден енді қылыш, ондайларды алсақ болады екен, оны білмеймін әзірше, достар. Одан да біз кеттік ары қарай, өзіміздің ағаштарымызды, давайте, достар, шаба берейік. Опа, қараңдаршы, достар, біз сразу келіп бір үш төрт ағаштан шаба алады екенбіз. Енді дальностіміз әзірше біздің кішкентай ақ, достар. Сонда да біз ана жерде сандық тұр, достар, көріп тұрсыңдар ма? Осы сандықтарға дейін біз жетіп алсақ болады екен, көріп тұрсыңдар ма? Міне, бірінші сандығымызға дейін бара жатырмыз біз, достар. И давайте ашып жіберейік, не түседі екен? А, ойбай, достар, ашпайды екенсің бұл жерде. Давайте онда осы жерден сандықтарды смело жинай берейік. Сөйтіп та, давайте тоқтатып, осы жерден қазір біз өзіміздің сундуктарымызды, достар, ашып көретін боламыз. Ал қараңдар, достар, бізге «открыть все» дейді, бәрін ашып жатырмыз, достар. Қараңдар, бізде «марафон окончен» дейді, «необычный старый сундук» бір нәрсе дейді, достар. Қазір көреміз бізге не түсетінін. Старый сундукты басайық. Че-то не болып кетті, не болып кетті? Біріншісін аштық, достар, бізге не түсті? Ема, достар, қараңдар, бізге мынандай түрлі түрлі заттар түсті ғой. Е, достар, қараңдар, қанша процент береді екен мына балта? Не мынау, кувалда ма, достар, не зат мынау? А, мына жаққа, короче, бізге тегін ящик береміз дейді. Давайте соны алып алайық. Сөйтейік те, сразу ашып жіберейік. И бізге, достар, пила түсті. Ема, достар, 298 дей ма? Мә, достар, мынаны қараңдар, дәу 298% береді. Давайте енді шауып көрейік мынамен. Ема, достар, қараңдаршы, мынау мықты екен, бірақ енді шамалы екен. Бір жағынан қарап тұрсаң, басып тұру керек па или өзімен өзі ұра ма, бір нәрсе екен, достар. Қараңдар, өзімен өзі ұра береді екен дәл осылай. Өйстіп біз жүгіріп тұрады екенбіз, достар. Қараңдар, дәу дәу ағаштарды шауып жатырмыз қазір дәл осылай. Қай жерден тағы сундук табуға болады, достар? Қараңдар, ана жерде розовый бір нәрселер тұр ғой, ана жерде сандықтар тұр, көріп тұрсыңдар ма? Сол жерге дейін, короче, бізге бару керек деп ойлаймын, менің ойымша, достар. Ол жаққа дейін бару қиын сияқты че-то бізге андай онша емес балғамызбен. О, достар, қараңдар, жаңадан сандықтар алып жатырмын мына жерде мен. 250 күш керек дейді, достар. Бұл жаққа бара алмайды екенбіз біз, оказывается. Мына жерлерден былай үстінен қарап, өйстіп сундуктарды іздей берсек болады, достар. Қараңдар, дәл осылай біз жай ғана сандықтарды алып кетеміз. Мына жақта золотой сандықтар тұр екен, достар, бәрін тез тез тонап кетейік. И, достар, дәл осылай өзіміздің сундуктарымызды ашып жіберейік, достар. Қараңдар, старый сундук дейді. Давайте мына біріншісін ашайық. Бізге 109 проценттік пышақ түсті, достар. Бізге ол онша емес, труба да онша емес, мынау да онша емес. И соңғысы да, достар, шамалы заттар түсіпті бізге. Ал, достар, онда біз келесі мына сундугымызды ашайық. О, бізге пила түсті. Давайте енді сразу бәрін бірге ашып жіберейік, не түседі екен? 120 дейді, 116 дейді, 102 дейді. Достар, қараңдар, мынандай жесткий бізге мықты сундуктар бар екен. Давайте бәрін ашып жіберейік. Молот дейді, 246 дейді, 200, 205 дейді. Мынаны ашу үшін, достар, бізге одан да мықты заттар керек екен. Давайте онда біз убрать дей салайық, достар. Бұл донат екен, құрысын, керек емес. Старый сундук ашылмайды екен, достар. Онда кеттік, онда убрать дейік. Сөйтіп та мынаны ашып жіберейік, достар. И ема, достар, 799 дей ма? Мә, достар, қараңдаршы, менен де ғой мынау. Мынау даже мен даже мынаның ше ұстайтын жеріне жетпеймін ғой, достар. Қараңдаршы, ема, достар, мынау бізде ең жесткий екен. Скорость аз, бірақ зато зонасы өте өте үлкен екен, достар. Кеттік онда, біз осы дәу балғамызды тексеріп көрейік, достар. Ема, қараңдаршы, мә, достар, не мынау? Ема, мынау читерский ғой, достар. Қараңдар, өйстіп тура балғамен өйстіп бір ұрып сындырамыз ағаштардың бәрін смело. Қараңдаршы, ема, от души. Уровеньдерді қалай көтереміз сонда біз, достар? Ағаш сындыру арқылы ма? Мә, қараңдаршы, достар, жесткий біз ағаштарды қазір бәрін қиратып жатқансың ғой. Ема, кайф, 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 достар. Қараңдар, кәдімгідей шын өмірде де өйстіп ағашты өйстіп шапсаң ғой, достар, былай. Бірақ былай мүмкін емес, достар, күшің жетпейді ғой бұған тіпті. Ана жақта біреулер вообще андай пышақпен ба, дәу балғамен ба ұрып жүр, достар, ана жақта. Мен болсам мына жақта дәу кувалдамен осылай ұрып жүрмін, достар. Ананы ашу үшін үшінші уровень керек дейді, достар. Бізде үшінші уровень жетпейді, өкінішке орай. Давайте онда осы жерде до конца уровеньдерін фармить етейін, достар. Ема, достар, қараңдар, мен бірінші рет мына жерге сындырып келейін деп тұрмын. Келе аламын ба екен, достар? Қараңдар, мына жерге деген жаман көп күш керек екен, оказывается, бізге. Бағана әйтеуір естігенде, достар, бұл жаққа 250 күш керек деп жазылған тұғын. Бірақ, достар, че-то сындыра алмай жатырмын ғой мен. Не үшін, достар? Айтып кетіңдерші соны комментарийға, не үшін мен бұларды түп түп түк сындыра алмаймын, достар? Қараңдаршы, сынбайды мынаны, қараңдар. Ема, мынаны қараңдаршы. Соншама сыну үшін бұны миллион рет ұру керек па сонда, достар? Қалай, қалай, түсінбедім. Қараңдар, ұрып жатырмын, ұрып жатырмын, әлі сынбайды, әлі сынбайды, достар. Мә, достар, кажется, бұны біз сындыра алмайтын сияқтымыз. Одан да кәдімгі өзіміздің ағаштарымызды сындырып жүре берейік. О, достар, мына жігіт бізге ашып берді жолды от души, не болса да. Давайте мына Жігітпен бірге жүрейік. Давайте, мына сандықты ашып берсін бізге. О, достар, қараңдар, бізде мына жерде сандық тұр. О, достар, жесткий, жесткий сандық алып алдық, прикиньте. Мына жігіттің арқасында біз осылай толтырып сандықтар алып жатырмыз, достар. Қараңдар, ема, от души адамға. Давайте, мына сандықтардың бәрін тонап кетейік. Жетінші уровень дейді. Жетінші уровень болса, керек болады бізге қазір, достар. Давайте, оны алып жүргенше біз оны сындыра алмайды екенбіз, сондықтан мына обычный ағаштарымызды сындыра берейік. Ал, достар, онда біз прекратить бег деп, давайте, бәрін ашып жіберейік. 19 ящик жинаппын ғой, достар. Ема, қараңдаршы, қазір бізге қандай жесткий беруі мүмкін ба, достар? Қалай ойлайсыңдар? Міндетті түрде комментарийға жазып кетіңдер. Қазір біз 145-ті алып жатырмыз. 156, 200 дейді, 100 дейді. Ой, достар, шамалы заттар берді. Кеттік, мына алты штугін ашып жіберейік. 163 дейді, 118, 87, 91, 110, 98 и онша емес. Қараңдар, енді бізде зачарованный өте мықты сандық, достар. Қараңдар, 101, ой, 106 ақ бергеніңіз. Давай, мынаны ашып көрейік. Палка гигантский дейді, бір нәрсе берді. 219 дейді, 244 дейді. И, достар, 495 дей ма? Мә, достар, сұмдық. 463 дейді. Мынаны енді, достар, біз аша алмаймыз, себебі біздің бұған уровеніміз жетпейді, өкінішке орай. Сол үшін бұны жердің бетінен жоқ қыламыз да. Ема, достар, қараңдар, қандай қандай пила ұстап алғанымызды. Бізге мынау, короче, получше сила дейді. Мынау 493 береді екен, бірақ мынау бізде спиральный нож, достар, бұл 440 екен, мынау болса 92 ақ. Сол үшін мына 440 дегенді алатын боламыз, достар. Мына зонасы күшті болғанымен, мынаның зато жылдамдығы жақсы, достар. Кеттік, ал, тексеріп көрейікші мынаны дәл қазір. Мә, достар, не мынау? Уроны, әрине, жаман мықты екен, бірақ қараңдар, достар, тез тез былай өтіп кетсек болады екен дәл ағаштардың арасынан, достар. Ема, мынау бір жағынан қарап тұрсаң, достар, өте мықты екен. Мына ағаштарды сындыра алуымыз керек, иә, по идее, или сындыра алмаймыз ба, достар? Неге үнемі осыларды сындыру қиын, соны түсінбеймін, достар. Бізде қазір 600 күш, жайлап жайлап сындырып жатырмыз енді, әрине, бірақ сонда да күшіміз деген әрең жетіп жатыр, достар. Қараңдар, жайлап жайлап жердің астына кіргізіп тұрып, бұлардың бәрін қиратып жатырмыз. Уровеніміз де тез тез көтеріледі екен бұларды сындырсақ, достар. Міне, ящик тұр если, осыны өзімізге тонап алайық сразу. Сөйтейік та, достар, мынаның бәрін тез тез қиратып жіберейік. Достар, бізде қазір 123 бар, 1210 болып кетті біздің күшіміз. Енді точно, достар, біз оп оңай мынаның бәрін сындыруымыз керек қой, иә, достар, иә? Давайте, мына сандықты алып алайық өзімізге. Сөйтіп та, мыналарды, короче, бәрін тез тез сындырайық. Бізге айтады анау, 3000 күш керек дейді саған ананы, ана розовый жаққа бару үшін, достар. Жарайды, ол жақ бізге керек емес, в принципе. Мына жақтағы обычный кәдімгі ящиктерді де жинап жүре береміз, достар. Кеттік, былай жайлап жайлап қирата берейік мыналардың бәрін оп оңай. Достар, бізге, қараңдаршы, көрдіңдер ма, уронымыз бара бара уровень көтерілген сайын мықтырақ бола түседі, көріп тұрғандардай. Давайте, мынаның бәрін тез тез қиратайық, достар. Давай, давай, изи ғой. Ема, достар, қараңдар, специальный бір мынандай дәу ящик шықты. Ё-моё, достар, надеюсь, осыдан мықты зат түсетін шығар деген үміттеміз, достар. Мына ящиктердің бәрін тез тез жинап кетейік. Ема, достар, қараңдар, мен мынандай розовый ящикті алып алдым, прикиньте. Оны білмеймін қалай қалай алып алғанымды, әйтеуір бір бәле қазып жүремін, сөйтсем, сол маған, достар, мына жерде тұр екен өзімен өзі. Сол үшін мен оны алып кете салдым. 10-шы уровеньде ашылады екен ол бізде. Сол үшін, достар, 10-шы уровеньге дейін качать етейік, достар. Ема, қараңдар, ана жерде дәу бір ящик тұр, қараңдаршы. Мә, күшті ящик екен, е, достар. Соған жете аламыз ба екен, а? Сол қызық болып тұр маған. Әрине, жете алмайтын шығармыз, бірақ сонда да, достар, қараңдаршы, тура жақын тұр екен мына жерге дәу ящик. Мә, о, міне, достар, қараңдар, розовый ящик тұр екен как раз мына жанында. Соны да если алып кете саламыз. Қазір бір бәле қылып енді алуға тырысамыз, достар, соны. Ал, достар, бағанағы жиналып қалған ящиктеріміздің бәрін ашып жіберейік ондай болса. Біріншісіне не түседі? Ой, шамалы, керек емес. Мына жақтан бәрін ашып тастайық сразу, сразу открыть все дейік, достар. 18 ящиктан, қараңдар, енді не түсетінін көретін боламыз, достар. 116 дейді, 115, 115, 120, 100, 100, 160, 160, 160, 120 и осындай, короче, заттар түсті. Достар, қараңдар, бізде мына жерде эпический 90%, легендарный 10% түседі екен, достар, көріп тұрғандар. Давайте, сразу бәрін ашып жіберейік. 100, 154 дейді, достар, 118, 95 дейді. Ема, достар, бізге легендарный деп, прикиньте, мына жерден бір дәу бір нәрсені берді и мына жерде тоже осындай дәу бір нәрсені берді. Достар, давайте, гигантский дейді. Бізге бұл жақта эпический түсіп кетуі мүмкін және редкий түсуі мүмкін, достар. Кеттік, гигантский дейді, гигантский. Ей, эпический түсті, достар. Бұны убрать етіп тастайық, мынаны ашып жіберейік. И түседі екен, достар, 799 дей ма? Ема, достар, 750 дейді. И давайте, мынаның бәрін ашып жіберейік. Не түседі екен бізге? 628 дейді, 497 и бір бәле, короче, сондай заттар. Мынаны аша алмаймыз, өкінішке орай. И сонымен бітті, достар. Қазір көреміз бізге қаншалықты мықты екен біздің затымыздың. Біз қазір киіп тұрғанымыз, достар, қараңдар, распределение получает скорость дейді. Достар, қараңдар, бізде, короче, қазір ең мықтысы ол спиральный нож, достар, гигантский деп тұр, көріп тұрсыңдар ма? 244% беретіні. Немесе мынау балта, короче, осындай. Білмеймін, не үшін киіп алған мына балтаны. Надеть лучшее деген нәрсе неге жоқ бұл жақта, достар? Түсінбеймін. Мынаны қараңдар, сила резанияны 729 дейді, мынау болса 440 дейді. Гигантский топорды киіп алып, мынау 921 дейді, мынау 721 дейді. Достар, 921 мықты екен, сол үшін мен осыны киіп алған екенмін, оказывается. Ал онда, достар, осыны қазір, дәл қазір біз тексеріп көретін боламыз. Ема, достар, не сұмдық мынау! Мә, достар, қараңдаршы, қалай қалай сындырып жатқанымды. Ема, жолдағымның бәрін тазалап кетіп бара жатырмын ғой, қараңдаршы. Ема, достар, мен мощный болып кеттім уже. Қараңдар, 3000 күшім бар менің уже. Ема, достар, қараңдаршы, изи қиратып жатқансың ғой мынаның бәрін. Мә, достар, қараңдар, қазір мыналарды да изи сындырамын. И сосын маған, достар, көптеген ақша беретін болады. Достар, қараңдар, уже 32 000, 4600 рубль кетіремін мен қазір, көріп тұрғандай. Және де қараңдар, қаншалықты дәу диапазонды алып жатқанымды. Мә, достар, қараңдар, мына дәу ящиктердің бәрін тонаймыз қазір смело. Давай, тез, тез сынсын, давай, давай, давай. Сәл қалды, достар, жетуге мына ящикке. И давай, давай, сындыр, сындыр. Ес, достар, мына ящик дегенде жеттік біз, құдайға шүкір. Қараңдар, достар, дәу мынандай балта алып алғансың ғой. Ема, диапазонын қараңдар, достар, уронын қараңдаршы мынаның, не сұмдық, достар! Ема, достар, от души кайф, кайф, кайф. Көріп тұрғандарда мен мынаны қараңдар, бәрі смело бүйтіп шөп шөп сияқты қырып жатырмыз ғой. Достар, қараңдаршы, не деген сұмдық мынау! И, достар, біз ақыры дегенде, мен бағанадан бері жинап отырдым да. Достар, кеттік онда, біз бәрін ашып көрейік, бізге нелер түсетінін. Давайте, тағы мынаны ашып жіберейік. 84% дейді, 27 штук осындай жинаппын мен. Достар, қараңдар, 117, 114, 126, 119. В общем, осындай көптеген бізге заттар беріп жатыр, бірақ әлі, достар, нормальный бір легендарный түскен жоқ. Достар, комментарий жазып кетіңдерші, сендерге осындай видеолар ұнай ма немесе ұнамай ма? Қараңдар, бізде мынандай золотой сундук деген бар екен. Достар, кеттік онда, біз ашып жіберейік. Достар, бізге, әрине, легендарный түсті. Ол жақтан мистический түсуі мүмкін және де легендарный түсуі мүмкін. Достар, давайте тағы да ашып жіберейік. Мына гигантский осындай балтаны берді, мынау да гигантский. Достар, қараңдар, өте сұмдық, сұмдық бензопила, катана, сондай сұмдық заттар беріп жатыр. Мына алып тастайық. Давайте мынаны ашып жіберейік, гигантскийді. Давайте мынаны да ашайық. Достар, не түседі екен бізге? Давайте, қараңдар, мынау гигантский. Давай, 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 мықты зат берші, пожалуйста, гигантский. Ема, 370 жетіден. Достар, мынаны ала алмаймыз, өкінішке орай, королевский сундук дегенде, себебі бізге уровень жетпейді. Достар, қараңдар, енді біздің оружиеміз ол, әрине, мынау не ғой, достар, бензопила гигантский, 2000 кетіреді екен, бастамасында 2000 кетіреді екен. Достар, мына тегін ящик дейді, достар, бізге. Давайте оны ашып жібере салайық. Әрине, бізге шамалысы түседі. Сөйтіп та сразу кеттік онда жалғастыруға. Достар, кәні, қалай кесетінін көрейік мынаның. Достар, мына сұмдық бензопиланың, өкінішке орай, әрине. Достар, қараңдаршы, мынау дәу да, бірақ ана адамдардікін қарасаң, менікі кішкентай болып қалды ғой қасында. Ема, достар, мынандай болмайтын ящиктерді жинамай ақ қояйық, тек осындайларды жинайық. Жинайтын болсақ, менде уже, достар, қараңдар, 9000 күш бар, көріп тұрсыңдар ма? 11 000 күш болып кетті менде сразу. Мә, достар, не деген сұмдық мынау! Жаңа ғана мен ана өзімнің бағанағы дәу балтаммен тіпті бұндай күшке жетпеген тұғынмын. Достар, қараңдаршы, мына какой-то бір бензопиланың арқасында осылай осындай жоғары уровеньдерге жетіп жатырмыз. Достар, көріп тұрсыңдар ма, біз дереу дегенде сегізінші уровеньге дейін жеттік. Достар, қараңдар, не деген кайф мынау! Ема, достар, от души. Ал, достар, қараңдар, біз қазір 20 000 күшке дейін жеттік. Енді мына жаққа өте алуымыз керек негізінде, білмеймін, бірақ не үшін өте алмай жатқанымызды. Давайте мына жанымен былай барып көрейікші, мына ящикке дейін. Достар, давай, қалай өтуге болады мына жақтан? Достар, 20 000 күшім бар, бірақ сонда да мына жақтан өте алмай жатырмын, білмеймін не үшін екенін. И мына, достар, қараңдар, мен мына жердегі ящикке дейін жеттім. Достар, видеода кішкене қату сондай болып жатса, достар, сендерден өте кешірім сұраймын. Білмеймін не үшін бұндай заттар болатынын, әйтеуір стоп қойғанда осындай зависание деген заттар болып жатыр бізде. Кешіріңдер, әрине, осындай заттарға. Давайте енді біз қазір сындыра берейік мына жерде. Достар, қараңдар, біз көп хп береді тіпті мына бір ағашты сындырғанға. Бірақ өкінішке орай, достар, бұл бір ағашты сындырғанның өзі соншама ұзақ қой, достар. Ал, достар, мен ақыры дегенде мына ящиктарымызға жеттік. Кеттік онда, біз жайлап ашып бастайық біріншісінен. Достар, бізге онша түспейді, әрине, бұлардан, себебі, достар, бұл жақта, короче, новый ящиктерден мықты заттар түспесе, олардың бәрі өзімен өзі өшіп кетеді деп жазып тұр екен. Достар, қараңдар, бізге легендарный бензопила түсті, бірақ ол бізге түк керек емес, себебі ол бізге енді аз береді. Достар, қараңдар, мынандай мықты золотой ящиктардан біз, достар, 11 ящик жинадым. Ал кеттік онда, бізге не түседі екен, достар, көрейік. Кәні, ашылып жатыр, ашылып. О, достар, қараңдар, бір қып қызыл бір нәрсе түсті бізге, көрдіңдер ма? Қып қызыл бір андай мифический түсті бізге. Ема, достар, как көретін боламыз, если что, соны. Давайте мына бәрін ашып жіберейік сразу. Император дей ма, бір нәрсе дейді, бұны аша алмаймыз. Мынаны ашып жіберейік тез, тез. И бұл шамалы затты береді бізге, мынау да тоже сондай шамалы затты береді. Достар, мынаны да ашып жіберейік. 435 дейді. Давайте мына екеуінің үлкенін ашып тастайық, достар. Осындай осындай заттарды берді, достар. Мынаны аша алмаймыз, әрине. И енді, достар, қазір көретін боламыз бағанағы затымыздың қандай мықты екенін. Достар, мынау, по-моему, осы ау деймін, иә, пышақ ұстап тұрған. Мифический, қараңдар, достар, тридент дейді, 3300 дейді. Ема, достар, от души күшті екен негізінде. 3300 беретіні сразу, достар, не дегенмен өте өте мықты екен, достар. Қараңдар, мына жерде 432% береді екен, бірақ зато олар, достар, шамалы екен. Бізде мына жерде бізде Бека Нинджа деген біреу жүр екен, білмеймін, кім екенін, оның біздің подписчик ау деймін, иә, по-моему, аға деп жүр, достар. Ал, достар, онда қазір мына затпен сындырып көрейік ағаштарды тез тез, қаншалықты мықты екенін тексеріп көрейік. Ой, достар, қараңдаршы, неге мынау соншама жай сындырады? Че-то жай сындырып жатыр ғой, достар, тым секундына. Қараңдаршы, жай 2 жыл бойы ұрамыз ғой мынаны, 2 ғасыр бойы. Давайте мына жерді сындырып көрейік. Сразу сразу сынбай жатыр, достар, көріп тұрсыңдар ма? Дереу сразу сынып жатқан жоқ, жай жайдан сынып, бір бәле қылып, в общем, сөйтіп жүрміз. Қазіргі кезде мына жаққа тек қана 250 ақ керек, сонда да біз, достар, 2 жыл бойы сындырып жүрміз мыналарды. Достар, қараңдар, қазір мыналарды сындырып көрейік. Ал енді, достар, қашанғы сынады екен? Ал мыналар енді екеуі. Давай, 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 сәл қалды, сәл қалды, сәл қалды. Ну же, давай, тез сынбай ма, не, достар? Мынаны қараңдаршы, мынау жай екен сонда да. Ал, достар, онда біз кеттік. Сөйтіп те мыналарды тез ашып ашып тастайық. Сөйтіп та, короче, достар, мына уровень керек дейді. Жоқ, жоқ, бізге уровень керек емес, құрсын, жарайды, керек емес, бәрі кетсін. И, достар, сендерге осы видео ұнады деген ойдамын. Достар, ұнаса, міндетті түрде лайктарыңды басып келуді ұмытпаңдар, достар. Және де қандай видео түсірейін, достар, комментарияға міндетті түрде жазып кетіңдер. И және де, достар, сендерге айтқым келгені, егер кім видеоны до конца көрді, соған молодец, жарайсың, комментарий жазып кет, «Мен видеоны до конца көрдім» деп. Егер до конца көрмесең, қазір ғана до конца көріп таста. Ал онда, достар, комментарий жазып кетіңдер, қандай тағы ойындар түсірейін, мынандай ойын түсір, андай ойын түсір деп жазып кетіңдер барлықтарын. Ал онда, достар, сау болыңдар.